Так, раз, два, три, четыре, пять. Я иду искать. Здравствуйте, ребята. Скажите, пожалуйста, слышно ли и видно ли меня? Раз, раз, два, два, три, три. Видите меня? Здравствуйте. Добро пожаловать на урок русского языка. Отлично, если меня слышно и видно. Все, супер. Спасибо большое. Так, еще раз добро пожаловать на урок русского языка, где мы с вами разберем 5 способов обособления предложения. Итак, поехали. Я сначала хочу познакомить себя с вами. Меня зовут Жансая. Менің орыс тілі пәнін беріп жүргенімде 2 жылдық тәжірибем бар. 1200-ден астам оқушыны оқыттым осы күнге дейін және 90% грантқа түсті. Қазір 140 онлайнда орыс тілі пәні мұғалімімін. Итак, 140 онлайн білім нарығында жүргеніне 5 жыл болды. 51 мың шәкіртті тәрбиеледі, 91% грантқа түсті. 2022 жылғы рекорд 138 балл болды. Енді алдағы рекордты сіздермен қоямыз деген ойдамыз. 2023 жылғы рекордтың 137 балл болды. Оның 13 рекордтың 8-і именно 140-тан шықты. Представляете? Итак, теперь поехали к сегодняшней нашей теме. 5 способов обособления предложения. Бірінші, сөйлемді обособлять ету үшін, яғни үтірлерін қойып шығу үшін, сіздерге оңайынан бастау керек. Яғни сөйлемді талдау барысында ішінде причастие бар ма, депричастие бар ма, соны іздеп тауып аласыздар. Сондықтан кеттік, бізді оңайынан бастап причастиеден іздейік. Яғни сіз тапсырманы орындауда деңгей бойынша орындайтын болсаңыз, жеңілден қиынға қарай бағыттайтын болсаңыз, онда өзіңізге де үйрену барысында түсінікті болады. Мысалы, плавающая утканы көріп тұрсыз, я? Утка плавает, какая утка плавающая? Бұл жерде плавающаяның уш-юш деген суффикс арқылы жасалған причастие екендігін білесіз. Ал енді причастияларды қай кезде үтірмен обособлять етеміз, қай кезде үтірмен ажыратамыз. Кеттік, ол үшін причастный обороттың не екендігін еске түсіріп алайық, я? Причастный оборот – это причастие с зависимыми словами. Оборот отвечает на вопросы «какой», «какая», «что делающий», «что сделавший» и относится к имени существительному или местоимению. Яғни бұл тоже прилагательный сияқты қандай деген сұраққа жауап береді, при этом үтірмен ажыратылады. Но не всегда. Именно қай кезде дегенді қазір сіздермен разбирать ететін боламыз. Что? Грохот. Какой? Раздавшийся во дворе. Не стеда был пугающим. Кім? Она. Она не стеда құлап қалды, упала. Какая она? Бежавшая домой. Яғни бұған какая деген причастиенің сұрағында, что сделавшая деген сұрақты да қоюға болады причастиеден. Сонда бұлар бізде причастный оборот болды. Причастный оборот болу үшін жалғыз причастие болу жеткіліксіз, қасында зависимое словосы болу керек. Мысалы, раздавшийся дегенде, раздавший причастие болса, раздавшийся где деп қасындағы зависимое слово сол раздавшийсяның сұрағына жауап бере алады. Сондықтан мына жердегі екі сөз, раздавшийся және во дворе деген екеуі қосылып алып, причастный оборот болады. Бежавшая домой. Что сделавшая? Бежавшая. Причастие. Бежавшая куда? Домой. Көрдіңіз бе? Причастный оборот өзінің ішінде тұрып, қасында тұрған зависимое слово, оның келесіне жауап бере алады. Енді байқасаңыздар, мына жерде үтір тұр. Раздавшаяның алдында, дворенің соңында. Бежавшаяның алдында, домойдың соңында. Бұл үтір всегда везде қойылмайды. Енді қай кезде бұл үтір қойылатынын басқа сөйлем арқылы талдайық. Кеттік. Подбежавший ко мне мальчик плакал. Кім мальчик не істеді? Жылады. Қандай бала? Маған жүгіріп келген бала. Сонда бұнда определяемое словоға назар аударамыз. Анықталып тұрған сөз мұнда мальчик. Мальчиктің қандай екенін білдіріп тұрған сөз подбежавший ко мне деген сөз, иә? Сонда мына жердегі подбежавший ко мне деген причастный оборот үтірмен ажыратылмайды. Неге? Өйткені оның қандай екенін анықталатын сөздің алдынан уже сразу сіздерге айтып қойды, бірінші айтып қойды. Сондықтан ешқандай үтір қоймаймыз. Ал егер анықталатын сөзден кейін, определяемое словодан кейін причастный оборот берілсе, бүйтіп, онда екі жағынан үтір қоямыз. Мысалы, дәл осы сөйлемді аламыз. Кто мальчик? Не істеді мальчик? Жылады, плакал. Какой мальчик? Подбежавший ко мне.
Көрдіңіз ба? Мына жерде причастный оборот, причастиеден кейін келіп тұр, значит, екі жағынан үтірмен ажырата аламыз. Енді алдыңғы сөйлемге қайтып барайық. Грохот бізде анықталып тұрған сөйлем. Грохот қандай? Раздавшийся во дворе. Ана кто? Ол. Қандай ол? Үйге жүгіріп келатқан ол. Сонда анықталатын сөз тұрады. Одан кейін причастный оборот тұрса, оның астын ирек қап белгілеп, екі жағынан толстой үтір қоямыз. Болды. Дальше тағы да сөйлемдерді талдап өтейік. Мынаны талдадық, және мынаны. Кеттік. Близко растущие у крыльца вишни привлекали множество пчел. Что вишни не істеді? Привлекали, тартты. Кімді? Пчел. Басқа араларды, қандай араларды? Множество. Қандай вишнялар? Қандай вишнялар? Близко растущие у крыльца. Так, растущие у крыльца. Мына жерде үш арқылы жасалған причастие. Причастиенің қасында сіздер көріп тұрсыздар, зависимый словосы бар. Бірақ үтірмен ажыратпаймыз. Не үшін? Өйткені причастный оборотымыз анықталатын сөздің алдынан тұр. Қандай екен уже айтып қойды сіздерге. Сондықтан оны үтірмен обособлять етіп керегі жоқ. Не нужно обособлять, потому что определяемое слово, вот стоит вишня. И определительный причастный оборот оның алдынан келген, спереди него приходит. Поэтому с запятой не обособляем. Дальше поехали. Охотники вспугивали целые стаи уток, приютившихся на болоте. Кімдер? Охотниктар. Не істеді? Вспугивали, қорқытты. Кімді қорқытты? Стаяларды қорқытты. Стаи чего? Уткалардың стаясын. Кого чего родительный падеж. Какие стаи? Целые стаи. Мына жерде прилагательныйдан жасалған определение. Так, қандай стаялар? Уткалардың қандай стаясы? Приютившихся на болоте. Болотаға жиналып қалған уткалардың стаясы. Яғни бұл жерде стая деген сөзді анықтап беріп тұр. Яғни, мінеке, определяемое словоны таптық, анықталатын сөз стая. И стая қандай? Ол ақпаратты қандай екен? Причастие арқылы кейін айтып тұр. Определяемое словодан кейін причастный оборот тұрса, біз оны үтірмен обособлять етуіміз керек, екі жақтан. Так, мына жаққа бірінші үтірін қойып алдық, приютившихсің алдынан. Енді соңынан үтір қойып мына жерде керек жоқ, өйткені уже сөйлем аяқталып тұр, сондықтан точка қоямыз. Ал егер сөйлемнің ортасында келсе, онда естественно екі жағынан үтір қоятын едік. И все. Дальше поехали. Енді сіздерге мысалы причастный оборот, оның қай жеріне үтір қою керектігін жаттап алдыңыздар, иә? Анықталатын сөз тұрады. Оның қандай екенін кейін айтса, екі жағынан үтір қоюға болады. Сөйлемнің соңында келсе, алдынан үтір қоюға болады. Соңына уже точка қоямыз. Ал егер анықталатын сөз, причастный оборот, алдында тұрса, уже оны ешқандай үтір арқылы обособлять етпейміз. Бұл бізде причастиенің ережесі еді. Енді причастие, одан кейін глаголдың тағы да особая формасы, депричастиені сразу өтіп кетуіңіз керек. Үтірді қай жерде қоямыз деген сұраққа жауап беру үшін. Неге? Өйткені бұл жүйелеп оқу деп аталады. Яғни бір-бірімен байланыстырып оқуымыз керек болады. Так, причастиені жаттадық, енді кеттік, депричастияға кеттік, балалар, жақсы ма? Причастие түсінікті ғой? Так, хорошо. Теперь депричастияға кеттік. Депричастиені табамыз, что сделав, что делая деген сұрақтар қою арқылы. Егер депричастиенің қасында что сделав, что делаяға жауап беретін сұрақтардың қасында тағы да зависимый сөздер, оған бағынышты сөздер болса, біз депричастный оборотты табамыз. Кеттік. Сидя, неке, что делая деген сұраққа жауап береді. Мынау сидя деген ол бізде депричастие. Қасында сидя на чем? На диване деген зависимое словосы бар. Значит, мына жердегі сидя на диване ол бізде депричастный оборот. Так, депричастный оборотты тауып алдық. Депричастный оборот сөйлемнің ортасында келсе, с двух сторон обособляется, екі жағынан үтір қойылады. Если спереди предложение келсе, өзінен кейін үтір қояды. Если в конце предложения, то алдынан үтір қоямыз. Так, енді мынаны сөйлемді талдайық. Кто ребенок не істеді? Слушал. Біз білеміз,
Депричастие дегеніміз глаголға добавочные действия, қосымша әрекет ретінде жүреді. Сондықтан сказуемыйын тауып алдық. Кім? Ребенок не істеді? Слушал. Как слушал? Сұрақ қоямыз. Как слушал, мінекей? Сидя на диване деген шықты бізде. Сонда слушал деген бізде главный глагол, главное действие, негізгі әрекет. И сидя на диване деген ол бізде добавочный действие арқылы жасалған қосымша әрекет. Ол отырып оқыды ғой. Отырып деген қосымша әрекет, на диване оның зависимое словосы екеуі қосылып депричастный оборот болды. Сондықтан мына жаққа үтірмен сөйлемнің басында келген үшін депричастный оборотты үтірмен бөлеміз. Болды. Так, ребенок с интересом слушал. Сидя на диване деп біздегі добавочный сөзден кейін келсе де, алдынан келсе де, депричастный оборот екі жақтан бәрібір үтірмен обособляция етіледі. Причастный оборотта ғана анықталатын сөзден кейін келсе ғана үтір қойылады. Ал депричастный оборот ол алдынан кеп тұрма, артынан кеп тұрма қарамайды, екі жағынан үтірмен айырып береді. Кеттік, келесі сөйлемді талдайық. Мына жерде сіздер сидя на диване, ребенок с интересом слушал дегенде қалып кеткен бөлшектерін талдай жіберейік. Так, слушал как? С интересом. Мынау тоже обстоятельство болып кетеді. Слушал нені? Информацию. Слушал что? Винительный падеж. Нені деген қазақша сұраққа жауап берсе, орысшадағы слушал что деген штоға жауап берсе, онда сразу винительный падеж болады. Какую информацию? Интересную информацию. О чем информацию? О растениях. Бұл да дополнение болды. Так, как деген сидя на диване? Обстоятельства. Кто ребенок не істеді? Слушал. Біз бағана айтып кеттік. Я? Болды. Дальше поехали. Можно знать очень многое, не зная самого нужного. Не істеуге болады. Можно знать сказуемое. Можно знать нені. Очень многоені. Нені деген сұраққа жауап беріп тұрған дополнение. Можно знать как. Мінекей. Ештеңені білмей тұрып. Не зная дегеніміз, что делаяға жауап беретін депричастие. Не зная нені, самого нужного, қасында оған бағынышты сөйлем тұр, зависимый сөздер тұр. Сондықтан, мынау не зная самого нужного бізде депричастный оборот болады. Астына обстоятельстваға сызамыз, және сөйлемнің соңында кеп тұр, уже алдынан ғана үтір қоямыз. Болды. Все. Дальше поехали. Енді үшінші амал, үтірді қай жерде қоямыз, немесе қоймаймыз, оны табу үшін сіздерге бөліп оқу керек. Біз жаңа сөйлемдерді жүйелеп, яғни причастие мен депричастиені байланыстырып қосып өтіп алдық, иә? Енді оқудың келесі бір түрі бөліп оқу. Яғни, біз жаңа синтезді оқысақ, енді оны керісінше жіктеп оқитын боламыз. А именно қазіргі өткім келіп тұрғаны ол обособленный ВЧП-лар. Второстепенные члены предложения сөйлемнің ішінде ВЧП-ның қызметін атқарады, но иногда оларды тоже үтірмен ажырату керек болады. Помните же, да? Обособленные дополнения. Үтірмен ажыратылған дополнениені тап деп шығады. Сосын, найди обособленные определения деп шығады. Одан кейін найди обособленные обстоятельства. Яғни, бұл біздің ВЧП-лар, второстепенный член предложениялар, тоже үтірмен ажыратылатын моменттер болады. Сол кез қай кез екенін давайте кеттік бірге анықтап жіберейік. Біріншісі оңашаланған дополнение. Орысша айтқанда, это, естественно, обособленное дополнение. Яғни, бірінші, бұнда наряду с тем, вместо того, вместо, благодаря, вопреки деген сөздер арқылы келеді. Яғни, ол үшін сіздің сөйлемде қосымша мағына, исключение мағына және немесе алмастыру мағынасы болуы керек. Мысалы, вместо ответа мальчику подали бланк заявления. Так, не істеді? Подали. Подали нені? Бланк-ті. Нені бланк-ті? Бланк чего? Заявление, дополнение. Кому подали? Мальчику подали. Так, кто подал? Они деген мына жерде подлежащий сөз жоқ. Сондықтан просто жазылмаған, оны подлежащийні белгілемейміз. Вместо чего? Вместо ответа мынаны дополнениеға белгілейміз. Осы жерде ответ
және бланк деген сөздер, яғни вместо сөзі арқылы алмастырылып тұр. Ответтің орнына оған бланкты беріп қойған. Сонда алмастыру мағынасы болғаны үшін, мына вместо ответа дегенді дополнение қылып аламыз да, үтірмен обособить етеміз, үтірмен ажыратамыз. Бұл бізде обособленное дополнение деп аталады. Так, дальше поехали. Енді мына қиын деген сөйлемді, ережені қазақшаға аударып алып, главный түсінейік бірінші. Сол кезде сіздер обособленное определениенің қай кезде болатынына, қай кезде оған үтір қою керектігіне жауап бере аласыздар. Енді красивая женсая сейчас выступает десе, естественно, красивая женсаяны біз үтірмен обособить етпейміз. Неге? Өйткені просто определение анықталатын сөздің алдында тұр. Енді кейде сондай тұрғандардың өзі үтірмен обособляция етіледі екен, үтірмен ажыратылады екен. И ол ереже гласит таким образом. Обособляются определения и предложения, стоящие перед определяемым словом или относящимся к личному местоимению, если оно имеет добавочное обстоятельственное значение. Представляете? Енді дәл осы орысша ережені бірінші түсініп алайық. Обособляются определения и приложения. Определение және приложениялар үтірмен ажыратылады, егер олар определяемый слованың алдында тұрса, анықталатын сөздің алдында тұрса, және олар үтірмен ажыратылады, егер личный местоименияға қатысты болса. Ал личный местоимение я, ты, он, она, және көпше түрі мы, вы. Я? Дәл осылай определяемый сөздің алдында тұрса, или личный местоименияның алдында тұрса, үтірмен ажыратылады дейді. Но в одном условии, бір шарты бар оның. Ол үшін қосымша жағдаяттық мағынасы болу керек. Добавочные обстоятельственные значениесі болу керек. Добавочные обстоятельственные значение дегеніміз не? Бірінші ережені аударып түсініп алайық, кейін сөйлемді қазір талдаймыз. Причинный мағынасы, уступительный мағына, условный және временной мағына болу керек. Яғни причина, уступка, условие қосымша жағдаяттық мағынаны білдіретін, при этом определение болу керек. Сонда ғана анықталатын сөздің алдында тұрса, и то үтір қоясыңдар дейді. Кеттік. Мысалы, кто волейболист не стеді, не смог участвовать где в соревнованиях. Какой волейболист? Көріп тұрсыңдар, я сильно заболевший екен. Бұл определение. Какой волейболист? Сильно заболевший. Бірақ үтірмен ажыратылып тұр. Не үшін? Өйткені волейболист деген бізде определяемое слово, анықталатын сөз. И оны анықтап беріп тұрған сөз сильно заболевший деген определениенің ішінде, қараңдар, причина бар. Қосымша жағдаяттық мағына тұр. Себеп тұр бұның ішінде. Қандай себеп? Волейболист какой сильно заболевший. Қатты ауырды, и содан кейін бишара соревнованияға қатыса алмапты. Тағы да, кто волейболист не стеді, участвовал, где в соревнованиях, но бишара уже қатысыпты, участвовал. Какой волейболист? Анықталатын сөз бізде волейболист. И анықтап беріп тұрған сөз даже заболевший. Енді анықтап беріп тұрған сөз, мінеке, анықталатын определяемое слованың алдында тұр. Еще үтірмен обособлено. Почему? Потому что бұнда уступканың мағынасы бар. Кеттік, сұрақтарын талдайық. Кеттік, не смог участвовать. Неге? Неге қатыса алмады? Мына определениенің ішінде причина, себеп мағынасы бар. Екінші определениеда волейболист, неге анықталатын сөз волейболист. Қандай волейболист? Даже заболевший. Қандай волейболист? Сильно заболевший. Енді даже заболевший десек, уступка, я не стесе де ол волейболист қатысты соревнованияға. Даже қатты ауырып тұрса да. Сондықтан мынау определение болып тұр, и ода қосымша жағдаяттық мағына бар. Не үшін причина? Не стесе де уступка. Қашан деген время мағынасын білдірсе, үтірмен ажыратамыз. Так, болеющий волейболист не сможет участвовать десек, онда просто болеющийдің алдында біз
болеющий дегенді үтірмен обособлять етпейтін едік. Өйткені ода қосымша жағдаяттық мағына жоқ. Тағы да түсіну үшін бір сөйлемді талдап жіберейік, жарай ма? Қалай қарайсыңдар? Кеттік па? Түсінікті болып жатыр ма? Так, маған сендердің плюс-минус деген кері байланыстарың керек, чтобы понимать, к чему мы с вами идем. Тағы бір сөйлем талдайық, я? Хорошо. Кеттік. Уточняющие обстоятельстваны разбирать етеміз. Енді бұл жерде уточняющие обстоятельства дегеніміз, яғни қашан екен нақтылап айтып береді. Обстоятельстваның сұрақтарын естеріңе түсіріңдерші. Когда, как, зачем, почему, для чего, в какой мере и степени деген сұрақтарға жауап бере алады, я? Вот. И сол жерде когда именно, откуда именно, как именно деген сұраққа жауап берсе, яғни ол уточнять етіп беретін ВЧП болады, уточняющий второстепенный член предложения болады. Сондықтан кеттік мына сөйлемді талдайық. Впереди горел костер дейді. Не істеді? Жанды. Не жанды? Костер жанды. Где впереди? Мынау впереди деген сұраққа жауап беріп тұрған біздегі обстоятельства. Впереди это где? Обстоятельства. Впереди дегенде где именно конкретно айтшы деп тұр. Сонда у самой дороги деп тұр. Прям кәдімгідей жолдың бойында. Сондықтан у самой дороги дегенді тоже обстоятельстваға белгілейміз. Впереди деген где именно деген сұраққа жауап бергені үшін бұл уточняющий обстоятельства болады да, екі жағынан үтірмен обособить етіп үтір қоямыз. Просто алдыда от жанып тұр. Где именно? Прям жолдың бойында, балалар, қараңдар. Даже картинкамен уточнять етіп қойдық. Түсінікті ме? Теперь еще поехали. Одно предложение с вами разберем. Впереди меня, впереди меня, вправо от дороги виднелся кустик. Не істеді? Көрінді. Не көрінді? Кустик көрінді. Қай жерде көрінді? Менің алдымда көрінді, я? Менің алдымда көрінді. Так, менің алдымда дегенде қайда именно? Вправо от дороги, жолдың оң жағында. Так, бұл бізде уточнение болды. Сондықтан бұл да бізде уточняющие обстоятельства, және екі жағынан үтірмен ажыратамыз. Мінекей бір үтір, и вот екінші үтір. Все, дальше поехали. Вчера поздно вечером пошел дождь. Не істеді? Жауды. Не жауды? Жаңбыр жауды. Дождь. Қашан жаңбыр жауды? Вчера, кеше жауды. Енді кеше дегенде когда именно деп сұрап тұр. Сонда мінекей, когда именно? Именно кешенің кешкі уақытында, поздно вечером. Мынау бізде уточняем с вами, бұл бізде обстоятельства, уточняющий член предложения болды. Все, дальше поехали. Енді уточняющее определениенің не екенін тауып алайық. Дәл сол сияқты уточняющее определение сөйлемнің ортасында келсе, екі жағынан үтір қояды. Сөйлемнің басында келсе, өзінен кейін үтір қояды. Сөйлемнің аяғында келсе, өзінен алдын үтір қояды. Все, кеттік сөйлемді талдайық. Кімдер? Барсы. Кто барсы? Не істейді? Находятся под контролем. Сказуемые, я? Так, кеттік. Какие барсы? Найденные. Какие барсы? Снежные барсы. Мінекей, мына жерде барсы бізде анықталып тұрған сөз. Қандай барсы? Найденные және снежные. Бұл жерде неге үтір қоймай тұрмыз? Өйткені бұлар бізде неоднородный определение. Тектері неоднородный деп тұр. Тектері бірдей емес, однородный род. Тектері бірдей емес, прилагательный болып тұр, определение болып тұр. Неге? Өйткені снежные дегеніміз ол прилагательный. Прилагательный болғанда да бұл бізде басқа сөз табынан жасалған, значит, относительный прилагательный. Ал найденные дегеніміз ол бізде причастие. Сондықтан бұл жердегі определение не однородный. Егер однородный болса, жасалу жолдары бірдей болып жасалса, ортасына үтір қоятын ек. Не однородный, жасалу жолдары бірдей емес, однородный емес болған үшін, бір текті емес болған үшін үтір қоймаймыз. Сондықтан бұлар найденные снежные барсы болып кете береді. Сосын барсы какие? Әлі кішкентай, еще совсем маленькие. Мінекей, мына жерде уточняющий определениенің қызметі сонда, что ол
аты, размерді, возрасты уточнять етіп береді. Барсы дегенде жасы қандай барстар? Әлі кішкентай барстар, еще совсем маленький. Мына жердегі еще совсем маленький деген уточняющее определение. Сондықтан екі жағынан үтір қоямыз. Все, поэтому мында уточняющее определение бар. Дальше поехали. Быстрыми шагами прошел я длинную площадь кустов, взобрался на холм и увидел совершенно другие места. Другие дегенде қандай места? Так, не істедім, көрдім. Кім көрдім? Мен көрдім. Увидел нені? Места, дополнение. Қандай места? Другие. Другие дегенде именно қандай? Қандай именно? Маған бейтаныс. Мінекей, мына жерде незнакомые мне дегеніміз бізде уточняющий член, уточняющее определение. Сондықтан алдынан үтір қоямыз, сосын өзінен кейін, соңынан кейін тағы да үтір қоямыз. Сонда бұл бізде уточняющее определение болды. Дальше поехали. Ни одного, ни санного, ни человеческого, ни звериного следа не было видно. Так, не было видно, сказуемое. Чего не было видно? Следа. Какого следа? Ни одного. Бір емес, ешқайсысы. Мынау емес, мынау емес, мынау емес, мынау емес деген сөз ғой, ни одного деген. И вот ни одного дегенде қайсы. Ни санного, ни человеческого и ни звериного. Тут нам определяют, какого именно не было видно. Ни санного, ни шананың ізі, ни человеческого, ни адамның ізі, ни жануардың ізі көрінбеді. Сондықтан мына уточняющий членнің алдынан және соңынан үтір қоямыз. Ортасында үтір тұр, өйткені бұлар уточняющий член, уточняющее определение, еще бір-бірімен бірге однородный болып, ни союзы отрицательный. Ни деген частица арқылы байланысқан. Ни санного, ни человеческого, ни звериного. Поэтому ортасында үтір тұр. Еще екі жағына үтір қоямыз, потому что бұл бізде уточняющее определение. Болды балалар. Так, енді тағы бір қызық тема сіздерге запятая на стыке союзов дегенді өткім кеп тұр. Бұл бізде обособленный ВЧП-лардан да ерекше. Неге? Өйткені бұл союздардың стыковкасында орын алады. Яғни, мынандай ереже бар. Запятая нужна в СПП. Что, если, что, хотя, что, когда, хотя, если деген союздардың стыковкасында керек. СП-нің ішінде и хотя, и если, и когда, но когда-ның ортасында керек. И оларға но, то, так деген союздар қосылса керек емес деген андай қиын ереже бар. Енді мына таблицаны сіздерге жаттатпай-ақ, но, то, так деген ассоционный ереже арқылы үйреткім келіп тұр. Бірінші, но, то, так деп 5 рет қайталайық. Кеттік, сіздер чатқа жазып жіберіңіздер. Но, то, так. Но, то, так. Мен де жазайын, я чатқа. Но, то, так. Но, то, так. Но, то, так. Все. 5 рет жаздыңыздар, тағы да жазыңыздар, но, то, так. Отлично. Енді, но, то, такты неге 5 рет жаздық? Өйткені жаттауымыз керек. Ассоциативный метод арқылы біз ережені түсініп аламыз қазір. Кеттік. Коля боялся идти в воду, но когда вошел, не хотел вылезать из нее. Мына жерде стыковка союзов дегеніміз екі союздың бірге қатар келіп қалуы. Енді ереже бойынша, егер екі союз бірге қатар келіп қалса, ортасына үтір қоямыз. Но, когда, и, хотя, но, хотя деген союздар болса, ортасына үтір қоямыз. Но, то, так ережесін біз сіздермен пакман деген ойынмен байланыстыруымыз керек. Пакман деген ереже бойынша, егер дәл сол сөйлемнің үшінші формасына, үшінші сөйлеміне но деген союз, или то деген союз, или так деген союз кіретін болса, мынау но когда-ның ортасындағы үтірді деп жеп қояды. Кеттік. Коля боялся идти в воду, бірінші сөйлем. Но когда вошел, екінші сөйлем. Үшінші сөйлем. Не хотел из нее вылезать, мінекей. Не хотел из нее вылезать. Енді осы не хотел из нее вылезать дегеннің ішіне, мінекей, но то тактың біреуін кіргіз жібердік. Тоны кіргіз жібердік. И вот осы то кірген кезде, но когда-ның ортасында тұрған үтірді деп жеп қояды. Сондықтан но когда-ның ортасына үтір қоймаймыз. Түсінікті ме? Кеттік, келесі сөйлемді тағы да талдайық, сол кезде еще более будет понятно. Женщина стояла далеко
И сколько мінекей, и сколько деген екі союздың стыковкасы, екеуінің қатар келіп қалуы. И ортасына, естественно, үтір қоюымыз керек. Өйткені біздің мінекей темнота не позволила мне этого сделать деген сөйлемде но деген союз жоқ, или тот деген жоқ, или так деген жоқ. Үшеуі де жоқ, сондықтан, естественно, мына жерге үтірді қоямыз. Ал енді дәл осы үшінші сөйлемге темнотаның алдына мінекей но деген союзды қостық, но то так деген пакманды кіргізіп жібердік. Сөйлемнің ішіне кіріп кетті. Значит, и сколько дегеннің ортасындағы үтірді деп жеп қою керек. Түсінікті ма? Сонда запятая на стыке союзов и когда, и сколько, но когда, но тогда дегендердің ортасында үтір желініп қояды. Егер үшінші сөйлем но деп басталса, то деп басталса, так деп басталса. И все, в этом и легкость, и суть этого правила. Дальше поехали. Очень может быть, что если деген екі союздың стыковкасы бірге қатар келіп қалуы. Үшінші сөйлемге қараймыз. Я откажусь от законного иска. Мына жерге то я откажусь от законного иска деген то деген союзды үшінші сөйлемге кіргізіп жіберсек, ол келеді да сөйлемге кіргені үшін мына жердегі үтірді деп жеп қояды. Сонда мында үтір болмайды. Очень может быть, что если формы не совпадут с моими требованиями, то я откажусь от законного иска. Дәл бұл сөйлемнің үтірі жоқ жері мына жерде көрсетілген версиясы. Так, келесі практикалық сабақтарда балалар, сіздер бізге оқуға келген кезде бұл сөйлемдерді побольше ашып, бірге уже сіздерге талдатып разбор жасайтын боламыз. Договорились? Так, дальше поехали. Енді сіздерге біздің курсымыз туралы ақпарат бергім келеді. Біздің курсымыздан сіз не ала аласыз? Ең алдымен, естественно, әрбір тақырыпқа жеке түсірілген дайын видеосабақ, яғни тақырыптық видеосабақты алатын боласыз. Одан кейін үй жұмысын орындайсыз, тақырыптық үй жұмысы. Үй жұмысынан кейін орындап болған соң, үй жұмысымен орындауға арналған қатемен жұмыс беріледі. Яғни қатемен жұмыс арқылы сіз жіберген қателеріңізді талдайтын боласыз. Одан бөлек біздің курста сізде жұптық жұмыс болады, яғни бір-бірлеріңізді үйретіп, яғни бір-бірлеріңізден кеткен минус арқылы жұмыстанатын боласыздар. Келесі сіздерге ұсынылатын ол авторлық методика, яғни қиын деген ережелерді ой, қалай түсінем, қалай үйреніп алсам болады екен, оқыдым, 10 рет оқыдым, бірақ 11-сінде де 100-сінде де түсінбедім деген нәрсені түсініп алуға оңай жолды үйрететін боламыз. Одан кейін, естественно, сіздерге жоспар беріледі. Өйткені қандай нәрсені алсаңыз да, үйренсеңіз де, ода жүйе болу керек, жоспар болу керек, я? Сол жоспар арқылы сізді тексеріп, қадағалап отыратын боламыз. Естественно, ұбт-да құралған материалдардан ұбт-да келетін сұрақтарға байланысты материалдан құралған база берілетін болады. Сол базаны бір-біріңізбен талдайсыздар, біз бір-бірімізбен талдаймыз, оқып, үйреніп, жаттайтын боламыз. Және де тікелей эфирде өтетін, митта өтетін, менімен және сізбен өтетін практикалық сабақтарға шақырамыз. Яғни видео сабақты көріп боласыз, одан кейін үй жұмысын орындайсыз, қатемен жұмыс жасайсыз, жұптық жұмыс жасайсыз, базаны талдайсыз, және тағы да оқыған, білген теорияңызды жүзеге асыру үшін уже талдау, анализ жұмысын бірге келіп бізбен атқаратын боласыз. Итак, біз сізді курсқа шақырамыз, және курста сіз ұбт-ға 3 ай ішінде жүйелі дайындалатын болсаңыз, осы сабаққа келіп қатысқаныңыз үшін менің атымнан сізге промокод, яғни осы промокод арқылы жансая 10 арқылы 8777 081 77 80 нөміріне жазатын болсаңыз, сізге 3 ай ішінде жүйелі дайындалатын курсты ұсынатын боламыз. Сонымен балалар, бірге болғандарыңызға көптен көп рахмет. Сіздерді курста күтеміз, болашақ грант иегерлері. Всем пока, ребят! Надеюсь, всем было понятно. Можете отзывы оставить тут. Всем пока! До свидания, ребят! Так, курсқа жазылу үшін мінекей мына QR-дан сканировать етеміз, немесе осы WhatsApp номеріне жазуға болады. Промокодты ұмытпаймыз. Все. Хорошо, всем до свидания. Спасибо за урок, ребят. Всем пока. Пока-пока, ребят. До свидания.